жалгыздыкты түшүндүң ба? Айтатыныңды айта алмай. Олда? Олда адам эркекке тән касиет. Өз әйеліңді енді соған айтар едің, айта алмайсың. Абайда сондай болған. Себер оны айтқан мен, ол басқаша түсінеді. Сосын қанша болсын мен кереметтін деген әйелден сөзінен қате болып тауып отырасың. Сон әттің әй, бұлай айтса дейсің де, бірақ тағы айта алмайсың. Оны айта берсең без болып кетеді. Сосын сезімнің аңғарымпаздығы деген қайдан пайда болады? Сол сендерден пайда болады. Ешқашанда еркекке Алла Тағала ондай сана беріп болмайды. Оны сананы ананың сүтімен береді. Ананың қанымен береді. Сондықтан ұлдың жақсы болуы нағаштан деп соң. Ешқашанда әке арқылы сана бермейді. Осының бәрі өтірік. Мен әкем қожа болып еді, сана мен деген осының бәрі өтірік. Бәрі анадан. Бар ана арқылы болды. Ананың әкесі қандай болды? Соған байласы болады мінекей. Естеріңде болсын. Сана деген себебі сезім деген әйелдің қанменен, жанмен қанды көбейетін нәрсе. Еркекпен толығады ол. Сондықтан сендерде сезімнің аңғарымпаздығы жылт етіп көрінді ма? Ол жазылады, қанға жазылады, ол жатырға қуат бола береді. Сөйтіп сезім аңғарымпазы сол әрбір диған сайын уақыттың тенстан жиналып жан қан арқылы еркекке беріледі. Олай. Соны сөйтеді де сол жинап-жинап сондай толық бір қан арқылы берген соны шарап деген. Соқлық шарап іштім деген. Қымыз іштім деген. Мас болмасаң да мастық қалды береді ондай. Осындай ол әйелдің сезімінің аңғарымпаздығынан деп. Сол сезімнің аңғарымпаздығы аналық сүт болып балаға беріледі мінекей. Сонда соны барып еркек не істейді енді? Еркек сол сезімнің аңғарымпаздығын толықтырады. Өзінің ісімен әрекетімен. Сонан барып еркекте ғана толық сана пайда болады. Бүтіндік. Еркекпен ғана. Сондықтан еркекті артық жараттым дегеннің өзі біз дайын өнімді көбейтімізсің соны. Қуаттандырушымыз. А негізі оның бәрін дайындайтын ошақ басынан бастады, әйелден бастады. Міне масхатты қазір жаратылыс дегенді мүлде кәдімгі апарып қойып қойған осы мінекей қазаққа қасірет болып отыр. Қазіргі біздің қасіретіміздің бәрі негізі барлығына сен әлемде дінмен арқылы адамгершілікпен ғана тоқтатын қазір қияметтің бәрін бастау себебі осы масхатқа келіп тірелді де масхаттар бір бірімен соғысады. А Пакистанда, Сирияда, Меккеде тулар түседі. Міне сонда егер де сенің тұрған мектебіңнің бастауын ошақтарың бәрі тұл түссе, сенің білімің бәрі әшінақ болды да. Болды. Сонда тұрған бүкіл қазақ елден басқа туы төмен түседі. Болды. Себебі оның негізі жоқ енді. Алла Тағала ажыратып та болды. Осындай өзін қарышқансың енді қаншама осы мейлі арқында небір азаматтар бар жар, осы прокурор соттар деген, осы қай қасіретке сұрайды. Мен кезінде айтып қалмаймын. Сот пен прокурорлардың боласы болып қал, жиіркеніп айналып өтеді деген. Бірақ оны түсініп атқан жоқ әлде де. Соны менімен соғысып жатыр анау жіберіп. Сен енді болды заңда, сен сотталып қойдың біз провокация дейді. Тырнақ сойылдай қатыны анау кірген жас балдар енді мен кеп тексеріп отыру керек. Мінекей біздің қай қасіретіміз. Соны естіп көріп отқан Тоқаев пен Назарбаевтар, сондан біз ел басқардық. Біз халқымызды осында жеткізейтін, оның дұрыс нан тауып беріп жатқан шығар олар өздерінің міндеті. Сол үшін Алла Тағала олардың. Ал енді халқын рухани көк емшегін, жер емшегін езе алмай, ол қан алмай ертең қарысты арқалап кетеді. Ертең сол Назарбаев тап осы халықтың келсе, Назарбаевтың басына Құран оқудың өзі де болмайды ау деп мен соны қайтаға келтіріп жүргенмін де. Тоқаев та Түркістанды бітірген жоқ әлі. Қазаққа керек тәңгін Тоқаев ештеңе бітірген жоқ. Қайта айтып өтейік, Назарбаевқа ғана айтып, артық сөз айтпайтын болды соған ғана ырзамыз да. Мақтанбайтын болды, мен сендерді жаңғыртып тастаймын, мен сендерді өйтіп тастаймын деп. Құдай болмайды, Құдай болмайды, бірақ сол жүйені қайттың жалғастырып отыр да. Енді қазір хабар келіп отыр. Тақта отыр Кир баба 9 таңбалық деп. Сол таңбалар ашылар, ертең мүсіндер шығады деген кезде, ертең латын таңбасымен масқара болайын деп, әлем келіп соған тартылайын деп отқан кезде, біз әлі көшелердің бәріне неше түрлі жазып, Құдайға қарсылығымызды айтып отырмыз.
Ertең сол балдыңдан ұстайды. Мейлі сен ресторан сал, мейлі қаншаны анан жасаған үшін сол кер баланы қарсады. Қанша жылдан бері айтып келеміз. Түсіндіре алмадық неге? Осының бәрін негіз айтып келгенде, бәрі өздерінің сендерінде тұр. Ата жоқ, мақтануға ерте әлі. Өткені өздерің бәрі ағайын, туғандарың бәрі қуатып отырған жоқ. Әлі бір ізбенен, яғни біз де сол кәдімгі малдық деңгейден шыға алмай отырмыз. Малдық деңгейдегі ол жақсы. Үйретінді нәрсені істейді. Болды. Үйретпесең, оған істемейді. Ана жерден барып, малды барып, басқа жерден суарайын десең, соған зорлап апар, ана суды ішкізіп үйретпесең, мал барып, бәрі ғана лайсы мүлше біреді. Міне қазіргі біздің жағдайымыз сондай. Малдық деңгейге түсіп кеткеніміз. Сондықтан не істеу керек? Адам сияқты ойланып, өз бетін әрекет қылу керек та. Осымен қалай не істесем екен деп, үнемі ойланып, бір демені, қансын жаңалық өзгерістер, яғни өзгеріс болғанда, біреудің жүрегін қайталау емес, жындылық ол. Өзің сол Құдайдың бергенін осы әйтеу талаптан ниеттеніп амал қылып отыру керек. Еңбек керек, адал еңбек керек. Қазір мен осыған байланысты міне Құдайға шүкір, кімдердің енді бір жылдар айту орналасын деп күттім ғой, күтіпті. Енді қазір уақытта бізге ел біліп бізді, я мысалы мынау дәулеттілер бар, ақшалар бар. Бізге келіп ата жолына себебі неге? Қорқынышты кіргізіп қойған масқапшылардың өзінде де ішінде небір азаматтар бар, ол түсінеді. Ата дәстүрмен жүрсе, өзі құқықты жасырын жасап жатқандар бар. Бірақ олар малдар сияқты ел билікпен басқарылғаннан кейін кім саған басшы болса, сол сенің тәңірің. Мінекі естеріңде болсын. Сондықтан мен сендерге ешқайсыңа пір бола алмаймын. Мен сендерді мен басқара алмаймын. Мен қазір тек қана өз үйретушім осындай болды. Сендердің бәріңді Құдай ғана басқарады. Әрқайсың жеке-жеке Құдайдан хабарып сонымен жүруді үйрену керек та. Мен соны үйретушімін. Мен ешқайсыңа пір демеспін, ешқайсыңа тіптен осындай менен озатын жігіттер жоқ қой, мен соған өткізе берсем деген мен арманым сол да. Тап тыныш мен отырып жатып алып, баған Алланың берген бұйырған жазды ол кітап, білімді мен соны жазып. Қалдырсам деймін да. Соған сендер дейтінің әр қимылдарыңды айтпай ақ түсініп істеп жүрсіңдер, мен соны шабыт алар едім да. А, әйел деген осындай болу керек. Әр нәрсе мынауың дұрыс емес, мынауың дұрыс емес деп өзім жасыма түсін түртіп отырған олдан маған жарасымайды, бірақ амал жоқ қазір. Әр жас жігіт сияқтымын, әр қайсын түртіп, аңдып, сөйтіп отырамын. Анауың дұрыс емес, мынауың дұрыс емес, әл сол әлі. Бірақ бұрынғы шәкірттерің ғана әлде қайдан, бұрынғы шәкірттен білегің жап, етегің неге кимедің, орамалың дұрысты, кембірге дейін соны ақырында шаршап қойғаннан кейін, Құдай киіндірген мойын жаптырған. А қазір Құдайға шүкір, киім жағынан әңгіме жоқ, өздерің үйретіп алдым. Ал жағынан әңгіме жоқ. Мен сізбен сөйлесейін десе, бірден жаба қоямын, білем. Өйткені сендер менен де артық түсіндіре аласыңдар. Сендер қарай бағыттан, анау мынау сұрайтын болса, сендерге ғана қалам. Енді киінде бұл транс пайда болар, шынымен енді жалғыз болып тек қана осындай сұрақтарым бар мен енді дегенімде, ол дәрежеге де жетеріміз мүмкін Құдай қаласа. Сондықтан қазіргі біз таза тамақ жеуді жер мен жалғанын өзімізден бастауымыз керек. Бәріміз қалатынмен қазір Арыстан бабасының қордасын қалай айтамыз ки соны сол жерден сиыр сауу керек, кезекпен сиыр сауасыңдар. Сиыр сауып үйренбегендердің сол жерге бар, мектеп ашамыз, сиыр сауасыңдар міндетті түрде. Кім араларында сиыр саумады ма? Сиыр сауасыңдар. Бір сындырыңдар. Сол жерде кім тіптен анау Жәкең сияқты бар, міне көп жүрмегендер, бұлар ана кабинет кезіп жүрген. Бұл кісілер қой бағу керек. Мен сонда үйренсе ертең айтамын, міне Жәкең қой бақты ғой. Сен прокурорсың ба? Қой баға керек. Сен де ол кабинетте отырып қалғансың. Жерді басып көр, кез, ана малмен бірге деп. Ертең шейхтар келеді, оларға да қой бақтыруымыз керек та. Сен қазақтың еліне жауын деме, мына осыны өзіміз көрсетуіміз керек. Ол мақтан қайда бұның ешқандай төмен түсу емес. Осы жоғары көтерілу, жер анаға жалғану. Қой бақ, сүлі бақ, ана қаз қамыздың бәрін, бәрін ерінет аттама кеше соны іштік, мен сезіп отырмын оны, ана шылқының айтуын. Ішім кетті, исі кетіп жатыр маған деп. Неге? Әйел адам ұстаса, оның ана ісін жойып жібереді да. Сонда жоқ, ана аппаратпен сауған деді. Ішім кетті түсіндім, бірақ сонда да іштім мейлі. Әйтеу арандап жатқан жоқ қой дегенде. Сондықтан енді соны сендер өздерің қолдарыңмен сауларың керек. Соны басқару мінекей жаңа айтып, сен енді меңгер, сол жерді басқар енді, сол жерді көр деп. Айтып жатырмын, егер де кімде кім ана кейт бейіп қолын қалтасын салып жұртқа не отырып болса, ол мен үшін ең бір жек көретін дем сол да. Ана бастықпын деп ана бейіп қарап тұрын. Сіз ана, онда қарап тұрма, онда сен бас қарап тұрсын, сенбейтін болғаның да оларға. Сен соларға.
Кеше кетип баратсам тур, қаның қан бипкен жас жігіт қол қалтасында амандықта жоқ, ана тракторға жол қарап тұр да, жұмысы. Міне біздің масқарамыз. Сонда анау, көрінбе иман жоқ. Тапсырды ма ана тракторист анау сенен артық біледі деп айтар едім да, сенен анау тұрған, сол ойында тұрған, ойткені ол ана дөңгелегін қай жасқанын біледі, сен қалай тегісің, сен қарап не істеп тұрсың деп айттым, бәрі ол түсінбейді. Міне қазір. Ана қаратып болған соны ақша төлетіп қойған. Сөйтіп ол прораб шығар, ол білімді шығар. Бере бере кет. Өздеріне. Иман деген сол. Біздің қай салада болсын иман жоқ. Иманды жойған Назарбаев билігі. Мінекей. Ел басқарушыға айналдың ба, мен кім бол, бірінші иманыңды сатасың. Әбілдіске бересің. Міне осы жер. Сондықтан бұл әлі менен де жаман айтатын болады ертең жастар. Жастар терезелерінің алдына ысқырып тұрып, генералдың бәрін ертең базақ қылатын болады міне. Осыған келді мінекей. Бұл қасірет, бұл мақтан емес. Енді қазір орыс елінен көмек келеді деп отыр. Орыс елінен көмек келеді деген сөз, қазір қарасаң орыста біздің ана отырған, қазақ отырған ана имамдардан әлде қалды иманды да, намаз оқымаса да, ол дәрет алмаса да. Айтқан сөзінде. Ана моншада орыс айтады, мен ана деп отырсам істеме дейді неге. Мен саған қолым созғанда мен ұяламын дейді. Мен кім қолым, ақшаны аламын ғой дейді. Сонда мен ұятым алақанымда тұр дейді. Алақаныма қарап тұрып, мен неге алдым деп ұяламын дейді да. Сондықтан мен өз қызметімді өзім істеуім керек. Міне, ал қазір мына жемқорлан ол алақанына қарамайды, қалтасына тығады бір деп. Мінекей, көрдің ба қалай айтып тұрған сөзіңді? Сол ғана орыстарын қарап отырсаң, олар мына банк не болыпты? Осы Қызылордада бол жағдай. Жол түсу керек, ана жерде әулиенің бір ескі қорым бар соны. Соны қирап тастаңдар деген. Бәрі қашқан келді. Ана орыс шақырып айтқан Төретамның, Ленскінің генералын. Келді, келді. Шақырған партия жинасқа салып, сен алыпты депті. Анан неңді жіберді, тексеп тастады депті. Жоқ, тексемеймін депті, қарсы депті. Обком партияға ол кезде қарсы болдым. Неге депті? Мен фамилиям кім депті? Богданов деп. Соны не ұқтым депті. Богдан мені депті. Сондықтан өздеріңнің де шығып кеттің. Мен генералдық шенімді қояйын, бірақ оны тексе алмаймын. Керек жоқ депті. Міне біздің қазақтың жағдайы. Райымбек атаның басын жауып тастап, мына орыста келе жатыр, мына кім Москвадан кеп тексергін деп, шарбақпен бәрін жауып тастап, қаңтырнаған кезде, өтіп баратқан кезде, грамик ма біреу, өтіп баратқан кезде жел алып ташы жіберді. Көрсеткен ғой. Сөйтсе мынау неге тұрлеп тұр? Ой, осындай бір не. Неге оны жауып қоясыңдар? Салыңдар депті. Сонан кейін барып Райымбек атаның кесенесі тұрды. Сондықтан осындай орыстар біздерді үйретеді қазір. Мына ата жолын орыстар етеп көп мәңгүттерге. Орыстардан көмек келеді деген сол. Сондықтан орыстардың телевидениесінен шығуымыз керек. Айтуымыз керек. Соны сосын бар орыстар айтсын. Тоқаев қандай президент екенін солар айтсын. Қаншалықты. Назарбаевтың кім болғанын айтсын. Біздің мына биліктің заң жүйесінің қандай екенін орыстар айтсын. Сол кезде олар орыстар қарсы шығмайды. Ол себебі орыстарда сұс бар әлемдік қазір мойындатып отқан. Соларға айттыру керек. Міне осы қазір басталды. Айттыруға соған сендер қам жасаңдар. Орысша көбірек оңды айтыңдар, тартыңдар, айтсын. Біздің арсыздығымызды, біздің қандай өзімізде тұрған байлықты отырып, соған түкіріп отқан, түкіртіп отқан кім екен, соны халық та түсінсін. Оянсын ең болмаса. Ал болмаса, Құдай оятқан кезде көбіне кеш болады да. Құдай оп-оңай оятады. Біреуіміздің баламызды алады, біреуіміздің әйелімізді алады, біреуіміздің болмаса, ертең осырған отырған ел білуші кереметтердің бәрі мінекей. Мына ойлау, сезу, есту көрін сендерге берілдің ма? Енді ол ертең не болып келеді? Ертең ол біреуі ертең соқыр болып келеді. Оның кеше министр болғанын ешкім білмейді, бірақ қарасаң ақылды соқыр болған енді. Бәріне. Көрдің ба? Білімнің орнына ақыл пайда болды. Көзін жапқаннан біреуі саңырау болып келеді. Біреуі мүгедек болып. Алла тағала оларды қайттан өмірге алып келеді міне. Ал енді кешірімді. Сосын солай өмір сүреді арамызда. Ертең сол қайтады. Сол өзінің бал ұрпақтарына келеді мінекей. Олар ертең солар өз тұқымдарына өздері соқыр болып келеді. Я кемсіп болып келеді, я әйтеуір бір жаман ауыр болып өздерінің тұқымдарына келеді. Ол сондықтан сосын өзінің баласы оны неге өткізуі мүмкін, я болмаса сөйтіп аналға ана баланы асырап өзінің әкесі екенін білмейді. Әке балаға септеген сөйтіп барып өзі я тұқым тек түзейді,
Kudaydan jalbarım söp, sonu emdetet mine. Өткен ол өзі Кудайға жалбарған жоқ қой. Енді әкешісінің қолын жалбандырып қойды, міне. Баласына әкешісін жалбандырып қойды. Міне Кудайдың қолы. Осының бәрі Құранда тұр, оны Құранның өзінде жоқ, оның кітабында тұр. Айтылатын әлемде көп мінекей. Енді қазақтың қазір қарап отсам ата жолын ақмақ болмаса сол ел білушілер. Қазір сен уағыздайшы, пайғамбар өт деген, анан ая деген, мынан да өткен кірмейді өткен жүректерім өрленіп қалған. Еш қайсына. Ана сен киікті атта деген қалай түсіндіресің? Ал масқаппен бүкіл әлем түсіндіріп тұр. Ана аңшадан оның нәпсісі бар, бәрі кетіп қалады. Ал бірақ сол киік атып мінекей, соны аңдарды бұлдырдың мейірім жоғалып кетеді. Ертең балаң сен апарып, анау неге апарып қамайды ертең қарттар үйіне. Балаң мейірімсіз болып өседі. Ертең сол сенің қан сол киік атсаң, ертең балаң соны біреуді өлтіріп түрмеге түседі десең, онда оға бастайды. Соны мысалын көрсетсең, мына балаң түрмеге түскен оның әкесі кім болды деп зерттеу керек та. Неге ол осындай болды деген. Сонда түсінеді та, оның ата жолы арқылы атылады. Киік татсаң, мейірім жоғалады дейді. Ал біздің барлық арсыздығының себебі ол дінімізде тұр, дініміз масхаб болып тұр, масхабтың тәңірі ел билік болып тұр. Міне, барлық себебі осында тұр. Осыны айтыңдар халыққа. Егер де осы менің осы малдық қуат екен, хайуандық қуат деген жәкеңдер менімен бірге 2 жыл бұрын айтқан кезде, 10 еркек айтқан кезде ел билік маған тісі батпайтын еді. Қайсың айттыңдар соны? Міне жалғыздық деген осы. Айтыра алмадым мен бәрін тәлінен сөйлеп тұрып. Айтыңдар оқын жазып отыр ғой деп. Ақырында келді, онан мен түгін біткен жоқ. Мен әлі сол қалпыменен. Бірақ қаншама осы отбасының шаңырағының ортасына түсуге мен себепші болып отырмын. Осы сөзімменен. Себеп соған олар бұны арандап қақпанға түсті. Өздерін қақпанға түсіріп отыр. Соны Тоқаевқа айтып баратын бірде бір уәзір жоқ та ана жерде. Біз құрдық мынау қалай болады деп. Өйткені ақыл оны қабылдамайды. Есту, сезу, ойлау қабілеттерінің бәрін Алла Тағала біреуін жапты ма, ол көру сезімін жапты ма, ойлау сезімін бәрі кетеді. Көріп, естіп, барып ойланасың деген. Қазір мінекі сезім деген сол. Ана көзіңменен, естуменен міндетті түрде байланысты. Оның бәрі саған ол әр бір ісіңнен ол бір-бірімізге ұқсамайды. Әркімнің өзінің тілі бар. Қазір мен айтып отырған, яғни сендердің сондай есту көрген қабілеттеріңді ашу керек. Мал саусаң, сен малдан сол сезімге жалғанасың. Сезімге жалғанасың сол. Сезім қуатын аласың малдан. Малдан мейірімділікті аласың. Өйткені мал ешқашан да баласын тасын. Сиыр саусаң, ешқашан сиыр, ешқашан да баласын қасқырға да бермейді. Соның. Қызғанышты қоса аласың бірақ. Есім кетсе, еш қасыры дейді қазақ. Неге дейді? Айдағаның бес ешкі ысқырының жарады деген масқап емес па? Сосын айтып жүрмен, ешкісіңдер деп. Ешкі айдаушыңдар деп. Айдағаның бес ешкі дейді. Міне, осы бес, мен айтып отыр, бес ешкілік нәрсені меңгеру. Осы қазақтың сөзінде тұр, осының